Баршаңызға сәлем. Қазір мен сіздерге осы гуляш тағамының қалай жасалатынын көрсететін боламын. Бұл тағамның ерекшелігі тауық етіне қаймақты қосып араластырып жасайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қараңыздар. Біз ең алдымен тауық етін турап дайындап аламыз, содан кейін қуыруды бастаймыз. Тауық етін ірі етіп турай берсеңіздер болады, өйткені оны майға салғанда кішірейіп кетеді, сондықтан осылай ірі етіп турасаңыздар болады. Сонан соң пиязымызды тураймыз, яғни пиязды қатты ірі қылмай, қатты жіңішке қылмай, орташа етіп тураймыз. Негізінде бұл тағамды мен өзім алғаш рет жасап жатырмын, бірақ дәмі өте керемет болып шықты. Бір жасағаннан ақ өте дәмді болып шықты. Бұл тағамды сіздер де кешкі асқа жасасаңыздар болады. Өте тойымды тағам, барлығы таласып жеп қояды. Сіздер қазір пияздың қасына чеснок қоссаңыздар да болады. Мен чеснок қоспадым, себебі чеснокты біздің үйдегілер ұнатпайтын болғандықтан жалғыз пиязды ғана турадым. Ал енді тағамымызды қуырып бастайық. Қызып тұрған тапамызға аз ғана май құйып, пиязымызды салып, бірінші қуырып аламыз. Пиязымызды араластырып отырып, сарғыш түсті болғанша қуырып аламыз. Сонан соң біз тауық етін саламыз. Тауық етін де қатты қуырмаймыз, қатты қызартпаймыз. Ол өйткені өте жылдам піседі, сондықтан көп қуырмайды және көп уақыттарыңызды алмайды. Осылай қуыра отырып, арасында тұз және басқа да дәмдеуіштер салып отырасыздар. Бұрыш деген сияқты түрлі приправалар, сондай дәмдеуіштерді қосып отырыңыздар. Менің кішкене пиязым күйіп қызарып қалды, сондықтан сіздер үнемі қозғап отырыңыздар. Мен аз ғана уақытқа қалдырып едім, осылай қызарып кетті, бірақ қызарса да дәмі өте әдемі болып шықты. Енді қазір біз қаймағымызды саламыз. Қаймағымызды ас қасықпен 4-5 ас қасықтан салсаңыздар жеткілікті. Өйткені көп салсаңыздар өзінің дәмін жоғалтады. Дүкеннен алынған қаймақты қоссаңыздар болады. Қолдың қаймағы емес, дүкеннің пайызы 20%-дық қаймақты қоссаңыздар болады. Кішкене осылай араластырып аламыз. 5 минуттай қайнатамыз, кейін астын өшіріп, бетін жауып қоямыз. Астын өшірмес бұрын ең алдымен укропымыз немесе өздеріңізге ұнайтын осылай зелендерді қоссаңыздар болады. Мен тек қана укроп қостым. Кішкене араластырып, сосын бетін жауып қоямыз. Ал енді гарнирін дайындайтын боламыз. Мен гарниріне жалғыз күрішті ғана дайындадым. Күрішті езіліп кетпеу үшін алдымен майға осылай қуырып аламын. Бір кесе күрішке аз ғана май құйып,
күрішімізді жуып болғаннан кейін майдың үстіне салып осылай 5-10 минуттай араластырып күрішімді қуырып аламын. Сол кезде біздің күрішіміз піскен кезде мүлдем езілмейді және бір-біріне жабыспай пісетін болады. Біраз араластырып қуырып болғаннан кейін біз күріштің бетімен бірдей етіп су құйып шығамыз. Суымыз кішкене қайнап, сонан соң бетін жауып, астын бәсейтіп, бұқтырып қоямыз. Мінекей біздің тағамымыз дайын болды. Өте жылдам, тез пісетін тағам. Үйде кешкісін кешігіп келген кезде осылай жылдам жасай салсаңыздар болады. Видео ұнаса каналға тіркеліп, лайк басып, сұрақтарыңыз болса комментарийге қалдырсаңыздар мен міндетті түрде жауап беретін боламын.